Адасқанның айыбы жоқ, егер қайтып үйірін тапса. Жыл басынан бері Алматыда жат ағымның жетегінде жүрген 135 азамат райынан қайтып, 52 отандасымыз дәстүрлі дінге оралған. Бұл туралы қалалық дін істері жөніндегі басқарма басшысының орынбасары Ерғали Көшеке кеңес беру және оңалту орталығының жұмысына арналған конференцияда мәлімдеді. Осы күні аталған орталықта 12 теолог маман жұмыс істеп жатыр. Олар деструктивті ағымның ықпалындағы адамдармен тілдесіп, оларды қоғамға қайтару бағытында тер төгіп жүр. Биыл осындай 884 азаматпен оңалту жұмыстары жүргізілген. Жыл сайын жұмыс жүргізіліп жатыр. Өткен жылы бұл бағытта жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде 180 адам оңалтылған болатын. Қазақстан қоғамында бейімделді. Ал 40 азаматымыз оңалтылды. 2019 жылдың қорытындысы бойынша. Ал ағымдағы жылы жұмыс әлі жүргізіледі. Бұдан да жоғарғы нәтижеге қол жеткіземіз деген жалпы жоспарымыз бар. Кеңес беру және оңалту орталығында жусан операциясы кезінде елге қайтарылған 13 әйел адам да курстан өтіп жатыр. Олардың екеуі теологтармен тілдескеннен кейін райларынан қайтып дәстүрлі ханафи мазхабына оңалтылған. Сондай-ақ 8 нәзік жан да Қазақстанның қоғамдық құндылықтарына бейімделген. Соғыс болып жатқан жерден құтқарылған 33 баланы мектеп пен балабақшаға орналастыру жұмыстары қоса жүргізіліп жатыр. Жауаптылардың сөзінше теріс ағымға бет бұрғандармен өте сақ сөйлесу керек. Еш уақытта біз аға жыртысып жаңағыдай шейхтарын ұрсып тіл тигізіп кітаптарына тіл тигізбейміз. Егер де арамызда жаңағыдай орысша айтқанда если контакт наладится, одан кейін ары қарай біз кәдімгі убеждение ақида мәселесіне фиқ мәселесіне ары қарай кіре береміз. Ал бірден жаңағыдай талас тартысқа жаға жыртысуға ұрсуға кетісуге біз бармаймыз. Біздің мамандарымыз барлығы осы салада психолог мамандар 20 жылдан астам тәжірибесі бар.